университетіміздегі жылдық оқу процесінің бір кезекті этапы келіп отыр кезеңі. Аса маңызды деп айтсам, мен қателеспеймін. Ол қабылдау комиссиясының жұмысының басталуы. Өйткені бұл қызметке келешектегі алатын студенттеріміздің сапасы, әрбір деңгейі саны соған байланысты болады. Қалай жұмыс істеп, қалай қабылдасақ сапалы түрде, соғұрлым университетіміздің биік тұрған беделін де, биіктегі орнын да сақтап қала аламыз. Биыл осылай мән беріп бастап отырған себебіміз үлкен өзгерістер жүріп жатыр. Жалпы білім саласында, жоғарғы білім саласында, оның ішінде қабылдау мәселесінде де үлкен реформалық өзгерістер енді. Биыл өздеріңізге білесіздер, анау 2000 жылдардың басынан басталып келе жатқан ұлттық тестілеуге үлкен өзгерістер енгізілді. Оның өзі екіге бөлінді білесіздер, біреуі қазір мектептерде аттестат алу үшін бізге қатысы жоқ өздерінің емтихандары тест түрінде өтетін, басқа түрде өтетін. Одан кейін мемлекеттік грантқа ие болғылары келетіндер, әрі қарай жоғарғы оқу орнында оқысы келетіндер үшін арнайы бұрынғыша тест өтетін. Оған университетіміздің аудиторияларда техникалық жағдайда бәрі әзір екенін сіздерге айтқым келеді, бірақ осылардың барлығы құжат қабылдаудан басталады. Жан-жақ бойынша биыл Қазақстанның түкпір-түкпірінде әр жерлерінде университетімізді таныстыру мақсатында жүйелі түрде жұмыстар жүргізілді. Оның барлығы ойлап қарамаңыздар, енді үлкен ірі университет болғаннан кейін, үлкен беделді университет болғаннан кейін біз әлгі телевизордағы бешестракта болмаса газеттердегі жай құлақтандырулардан бас тарттық. Ол біздің дәрежеміз емес. Біз осындай іргелі үлкен мемлекеттік тұрғыда саяси қоғамдық жұмыстар арқылы, үлкен ғылыми жеңістеріміз арқылы, студенттеріміздің үлкен жетістіктері арқылы өзімізді жыл бойы таныстырып шықтық. Сондықтан да биыл біздің университетке келетін абитуриенттердің, яғни талапкерлердің сапасы да жоғары болады деп күтілуде. Алайда осылардың барлығы бүгін басталайын деп отырған университетіміздің қабылдау комиссиясының тікелей қызметіне байланысты. Бірінші айтарым сапалы түрде қабылдау керек, екінші құжаттарына мұқият болу керек, төртіншіден, үшіншіден оларға түсіндіре білу керек, қайда келіп жатқанын, қандай қиындықтар, қандай жауапкершілік бар екенін. Біз әлгі кім көрінгенді келгеннің бәрін қабылдай беретін университет емеспіз, оны да ескеріңіздер барлық жерде. Сонымен қатар биылғы өзгерістердің ішінде онлайн үйінде отырып уақытта құжаттарын біз сіздерге тапсыра беретін жағдай бар, оны да ескеру керек болады. Сондықтан да биылғы қабылдау комиссиясындағы үлкен өзгерістерді сіздер ескерулеріңіз керек деп ойлаймыз және ескеретін шығарсыздар. Сондықтан да мына бақылау кеңесінің шешімі бойынша және осы өзгерістерді еске ала отырып былтырғыдай әлгі басқа оқу орындарының адамдарын мұнда кіргізілмейді, өйткені немен аяқталатынын өздері білеміз. Дегенменен тәжірибеміз бар, атымыз бар, беделіміз бар. Сәттілік тілеймін. Мы сегодня официально будем открывать работу приемной комиссии, потому что с 1 июня по 20 июня будет происходить прием документов по кооповому участию в комплексном тестировании. И с другой стороны, значит, есть какой подход. Вы знаете, что весь июнь мы сами работаем, поэтому для тех, кто будет поступать по комплексному тестированию, есть предложение по блоку тех предметов, которые они будут сдавать, чтобы наши преподаватели проводили для них консультации. С 20 июня по 30 июня на базе наших корпусов будет происходить сдача единого национального тестирования. То есть смотрите, как мы работу организуем. Вот пришли выпускники школ, сдают ЕНТ в корпусе ЦСИ. Очень много родителей, родственников, там, страждущих рядом находящихся. Что вы делаете? Спокойно, получается, в рекламных целях будете обеспечивать как бы эту работу. Тем более, что вот мы, Марат Казович, просим вас максимально все лавочки, какой есть в университете, вот прямо в этой дислокации между двумя корпусами разместить, для того, чтобы можно было и с теми родителями отработать, и с теми абитуриентами, которые желают поступать к нам.